Баршаңызды сәлем, сіздермен бірге мен Құлтынай. Кореяға біздің отандастарымыз қыдырып, оқуға немесе жұмысқа келген жағдайда Кореяда осындай да салт бар ма деп таң қалып жатады. Демек, бүгінгі бейнелізбаның тақырыбы Кореяда біз білмейтін, біз таң қалатын жағдайлар, яғни Кореяның салт-дәстүрлері жайында айтатын боламын. Ең алдымен сәби дүниеге келе сала 1 жасқа толды деп есептейді. Ол не деген сөз? Іштегі 9 айды 1 жас деп есептейді. Яғни, сіздің ішіңізде баланың жүрегі соққан сәттен бастап, адам деп есептегендіктен дүниеге келе сала 1 жасты өзің бірге алып туылады. Сонымен қатар, егер де сіз балаңыздың жасын көшеде балаң қаншада деп сұраса, егер сіздің балаңыз 1 жасқа толмаса да, жасы 1-де деп жауап беруіңізге тура келеді. Егер сіз оның жасы 1-де деп айтқыңыз келмесе, онда қанша ай екенін айтуыңызға да болады. Бұл кішкентай балаларға арналған. Ал үлкен кісілерге, үлкен ер азаматтарға, үлкен әйелдерге, жасы үлкен адамдарға жасыңыз қаншада деп сұраса, сіздің жасыңызға 1 жасты қосып айтуыңызға тура келеді. Егер олар айтқыңыз келмесе, онда сіз қай жылғы екеніңізді айтсаңыз болады. Мен ең алғаш Кореяға келген кезімде жасың қаншада дегенде мен жасым 23-те деп айтсам, а 24-те екенсің ғой. Мен жоқ, менің жасым 23-те десем, иә түсіндік 24-те екенсің деп. Осылай бір-бірімізді түсінбеген кез болған. Содан кейін мен өзімнің қай жылғы екенімді айтқан кезде бұлар, иә дұрыс, сенің жасың 23-те, бірақ Корей жасымен 24-те деп түсіндірген оқиғада болған. Екінші көмектің бірі ол жүкті әйелдерге мемлекеттен берілетін көмек. Ол қандай көмек деп ойлайсыздар ғой? Ол, егер сіздің жүкті екеніңізді білген заматтан бастап құжаттарды өткізсеңіз, онда сіздің қолыңызға 500 доллар салынған картаны ұстатады. Осы карта арқылы сіз больницаларға барып емделе аласыз және дәріханалардан дәрі ала аласыз. Бұдан басқа жерлерге бұл картаны пайдалануға болмайды. Неліктен мемлекеттен осындай алдын ала бала туылмай тұрып 500 доллар береді деп ойлайсыз? Себебі ақшасы жоқ жас қыздарда, егер де аяғы ауыр болған жағдайда ақшам жоқ деп түсік тастауынан алшақтатады. Сонымен қатар дені сау баланы дүниеге әкелу үшін мемлекеттен осындай көмектер беріледі. Үшінші сіздер таңғалатын жағдайлардың бірі ол Корей үйлену тойлары 30 минуттың ішінде бітеді. Тіпті таңғы сағат 11-де басталады. Яғни бізде Қазақстанда тойларымыз кешке таман асықпай барып таң атқанша билеп, өлең айтып осындай той болса, бұл жақта мүлде ондай тойды елестете алмайсыздар. Бұл жерде таңғы сағат 11-ден бастап 11-де, 11:30-да, 12-де, 1-де осылай тойлар болады. Осы жерге тойға келгеннен кейін сіздер тек қана 30 минут қана тойды көре аласыздар, одан кейін той бітеді. Одан кейін келесі тойдың басқа да адамдардың кезектері тұр. Сонымен қатар тойға келгеннен кейін үлкен ресторанның ішінде тек қана сіз тойдың егелерінің туысқандары, таныстары ғана бір жерге ресторанда тамақ ішпейді. Келесі басқа сіз танымайтын қонақтармен бірге тамақ ішуіңізге тура келеді. Кореяның тойының 30 минут қана болуының себебі Кореяда алдын ала 6 ай бұрын, тіпті 1 жыл бұрын сіз ресторандарға алдын ала тапсырыс бересіз. Себебі орын мүлде қалмайды. Мен сол үшін де ойлаймын, Корей тойының 30 минутта бітуі деп ойлаймын. Келесі ерекшеліктерінің бірі, Кореяда етті болсын, балықты болсын, шикідей пісірмей жей береді. Мысалға, юкке деген сиырдың етінен жасалынған етті ешқандай да пісірмей, қайнатпай, шикі күйінде соусқа араластырып жей береді. Бұның тіпті бағасы да қымбат. Еттерден де бөлек балықтарды, осьминогтарды тірідей жыбырлап тұрған кезінде пісірмей, қайнатпай сол күйінде жей береді, жыбырлап тұрған күйінде аузын салып жей береді. Осындай біздің елге мүлде ұқсамайтын ерекше салттары да бар. Кореяға келіп жатсаңыздар, таң қалмаңыздар деп айтамын. Бесінші ерекшеліктерінің бірі, Кореяда демалыс күндері, мейрам күндері таңғы сағат 5-6-ға дейін жастары болсын, егде жастағы адамдар болсын, ұйықтамай таңғы сағат 5-6-ға дейін қыдырып, ішіп, билеп, клубтарда жүре береді. Бір қызығы, жастары 20 жастан асқаннан кейін ата-аналары да таң атқанға дейін жүрген бала-шағасын қатты уайымдамайды, тіпті іздемейді де. Себебі Кореяда клубтар болсын, қандай жер болсын, барлық жерде камера болғандықтан сенеді, қорықпайды деп ойлаймын. Және де клубтарға барсаңыздар, Кореяда абай болыңыздар деп айтқым келеді. Себебі осындай клубтарға келіп арнайы ақша жасайтын қыздар да бар. Қалай ақша жасайды? Егерде сіз мас болып қалсаңыз, сіздің жаныңызға жай ғана келіп,
өзі бірінші соғып кетіп, менің ана жерімді ұстады, аяғымды ұстады деп жала жауып, тіпті милиция шақырып сізден ақша талап етуі де әбден мүмкін. Бұл тек қана клубтарда ғана емес, жай ғана көшеде өтіп баратсаңыз да, бір қыз корей қызына сіз басқаша көзқараспен қарасаңыз, ол сіздің көзқарасыңызды ол қыз ұнатпаса, немесе басқаша түсініп қалса, ол қызға ұнамаса, онда милиция шақырып сізге жалып жасауы әбден мүмкін. Сол үшін осы Кореяда жүргеннен кейін корей қыздарына басқаша көзбен қарауға тіпті ешқандай жерін ұстамаңыздар. Полиция бөлімшесінен бірақ шығатындарыңызды естен шығармаңыздар. Тағы бір таңғалатын жағдайлардың бірі, жаңбыр жай ғана тамшылап жауса да, міндетті түрде зонтик ұстап жүреді. Кореяда қар жаусын, жаңбыр жаусын, тіпті жай ғана себелеп, кішкентай аз жаңбыр жауса да, міндетті түрде өздерімен бірге зонтикті ұстап жүреді. Себебі, аспаннан жауған жаңбыр таза емес, таза су емес, шашымызды құртады деп ойлайды. Сонымен қатар, таңертең жұмысқа шығатын кезде міндетті түрде ғаламтор арқылы бүгінгі ауа райын қадағалап, егер бір сағат болсын жай ғана аз қандай жаңбыр жауады деген сыбыс болса, міндетті түрде сөмкелеріне зонтикті өздерімен бірге алып алады. Тек қана зонтик қана емес, қыстың күні немесе жаңбырлы күні ғана емес, жаздың ыстық күнінде де бұл жақтың корей азаматтары өздерімен бірге яңсан деген зонтикті алып алады. Ол күнді күннен қорғайды, яғни күн өтпесін күнге қарайып кетпейік деп міндетті түрде өздерімен зонтик немесе яңсанды алып жүреді. Егер сіздер Кореяға келіп метроға немесе автобусқа мінген кезде қар жаумаса да, жаңбыр жаумаса да, тіпті ешқандай жауын шашын болмаса да, адамдардың қолынан зонтик немесе яңсан көрсеңіздер, таң қалмаңыздар. Бұл жақтың салты осындай. Тағы да бір сіздер таң қалатын жайттардың бірі, Кореяда үлкен супермаркеттерге барсаңыздар, тегін тамақтана аласыздар. Ол не деген сөз? Сіздер үлкен супермаркетке кіргеннен кейін мынаның дәмін татып көріңіз, мынаны жеп көріңіз деген апайлардың, шулаған апайлардың даусын көп естисіздер. Ол кезде таң қалмай, ұялмай жеп көрсеңіздер болады. Егер сіздерге оның дәмі ұнаған жағдайда ғана сатып алсаңыздар да болады. Ал егер де кешкі сағат 8-ден кейін немесе 7-ден кейін баратын болсаңыздар, тегін тамақтанып көре алмайсыздар. Есесіне өте жеңілдіктер көп болатын тамақтар, тағамның түрлері немесе балықтар көп болады. Сол үшін егер сіздер жеңілдікпен алғыларыңыз келсе, бұл жердің супермаркеттеріне кешке таман барсаңыздар да болады. Ал егер де сіздер Кореяға келіп, Кореяның ауылды жерлеріне, немесе теңіздеріне, тауларына барып демалғыларыңыз келіп, осында дачаларға баратын болсаңыздар, онда сіздер чек-аут жасаған кезде міндетті түрде арттарыңыздан ыдыс-аяқтарыңызды жуып, мусорларыңызды тастап, әдемелеп жинап кетесіздер. Неге мен ақшасын төлеген күннің өзінде өз ыдыс-аяғымды өзім жуып кетуім қажет деп ойлауларыңыз мүмкін. Бірақ Кореяның пенчон дегеннің дәстүрі өзі сондай. Өздеріңіздің арттарыңыздан, өздеріңіз барлықтан жиіп кетесіздер. Бірақ қорықпаңыздар. Кореяның қонақ үйлері немесе мотельдері ондай емес. Қонақ үй мотельдерінде ақшаңыз төлесеңіздер, өздері жинап алады. Осындай ерекшеліктері бар екенін ұмытпаңыздар. Тағы бір ерекшеліктерінің бірі, Кореяда кез келген косметика дүкендерінің ішінде сіздер ең алдымен оны сатып алмай тұрып, жағып көре аласыздар, сеуіп көре аласыздар, иіскеп көре аласыздар. Осындай жағдайларды пайдаланып, корей қыздары ана дүкенге, мына дүкенге бір кіріп, басынан аяғына шейін боянып, тіпті әтір суларына шейін сеуіп алатын жағдайлар болады. Осындай жағдайларды көбінесе жаңалықтарда да айтып жатады. Егер де сіздер Кореяға келіп, өзіңізге немесе құрбыңызға, достарыңызға, туысқандарыңызға корей косметикасын сыйлық бергілеріңіз келсе, бірақ оның иісі қандай, немесе қандай крем жағып көргілеріңіз келсе, немесе қандай түсті екенін білгілеріңіз келсе, онда алдын ала ашып, жағып көріп, пайдаланып көрсеңіздер болады. Бірақ естеріңізде болсын, пайдаланып көрсе болады екен деп кез келген косметиканы ашып, жағып көруге болмайды. Арнайы сіздер жағып көруге болады, пайдалануға болады деген жабыстырып қойған қағаз бар, тестер деген, осылай тест жасауға болатын косметиканы ғана қолдана аласыздар. Оны да естеріңізден шығармасаңыздар екен деймін. Қазірге дейін сіздерге мен Кореяда 6 жыл тұрып, мен таң қалған біздің Қазақстанның салтына мүлде ұқсамайтын корей салттары жайында айтып өттім. Сіздерге аз да болса көмегі тисе екен деймін. Егер де бұдан да бұлай жақсы ақпараттар, қызықты мәліметтер алғыларыңыз келсе, Қолтынай TV каналына тіркелуді ұмытпаңыздар. Егер де сіздерге осы бейнежазба ұнаса, лайк басып, пікірлеріңіз болса, астына қалдырсаңыздар, мен үшін өте маңызды. Тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.